Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, назарларыңызға 12-ші дәріс, тақырыбы курстық жұмыс. Дәрісте қарастыратын сұрақтарымыз, курстық жұмыстың негізгі мақсаты, курстық жұмыстарға қойылатын талаптар, тақырып таңдау, жұмыс жоспарын құру, курстық жұмыстың жазылуы, курстық жұмысты қорғау. Кез келген ғылыми іздену жұмысы секілді, курстық жұмысты студенттің іздену жұмысының бірі болып табылады. Бұл көбінесе 2-3 курстарда орындалатын ғылыми зерттеу жұмысының бір түрі. Осы жұмысты тақырыпталғаннан кейін студент әрдайым курстық жұмысты қалай жазам, қалай жазып шығуға болады деген сұрақ туындауы мүмкін. Ең алдымен курстық жұмыс тақырыбының мағынасын тереңірек түсініп алған дұрыс. Осы тақырыпты алғаннан кейін жетекшімен ақылдаса отырып, тақырыптың мазмұнын, мақсатын түсініп талқылап алу қажет. Курстық жұмыстың жазудағы негізгі мақсат қандай да бір жеке мәселелер немесе бекітілген курс тақырыптарын тереңдете игеру барысында студенттердің теориялық білімін нығайту. Курстық жұмыстарға қойылатын талаптар алынған білім мен зерттеулердің мазмұнын сауатты логикалық жүйемен түсінікті баяндау қажет. Курстық жұмыста пайдаланылған әдебиет тізімін дұрыс көрсету қажет. Курстық жұмысты дайындау және жазу төмендегідей кезеңдерді қамтиды. Кафедра ұсынған тақырыптардан курстық жұмыстың тақырыбын таңдап алынады. Алынған тақырыптар бойынша әдебиеттермен танысу, жоспарды құру және ғылыми жетекшімен келісіп, жоспарды талқылау, жұмыстың жазу барысын талқылау, курстық жұмысты жазу және қорғау. Тақырып таңдауда бұл маңызды қадамдардың бірі болып табылады. Көбінесе Қазақстанда жоғары оқу орындарында курстық жұмыстардың тақырыптары кафедра тарапынан, ғылыми жетекші тарапынан ұсынылатын дәстүр қалыптасқан. Кей жағдайда зерттеу тақырыбын студенттің өзі ұсынуға болады, немесе берілген тақырыпқа өзгерістер енгізетін де жағдайлар болады. Яғни жетекшімен бірлесе отырып тақырыпты талқылап, ұсынған тақырыпқа өзгерістер енгізуге болады. Оның барлығын тақырып бекіткенге дейін жасалуы қажет. Жұмыстың тақырыбына қойылатын басты талаптарына дай, жұмыстың атауы формалық тұрғыдан анық, библиографиялық тұрғыдан дәл, мазмұндық тұрғыдан түсінікті, қысқа және стильдік тұрғыдан тілдік нормаға сәйкес болуы керек. Курстық жұмыстың тақырыбын тақырып таңдау барысында кездесетін қателіктерді біз алдыңғы лекцияда айтқан едік, яғни ғылыми зерттеу жұмыстарын жазуға қатысты дәрісте осы тақырып таңдауда бір сұрақ болып қойылды. Осы тақырыпқа қатысты онда кездесетін қателіктер талданып баяндалды. Яғни мұнда да курстық жұмысты таңдау кезінде де сол қателіктерді ескерген абзал. Жұмыстың жоспарын құру, енді тақырып таңдап болғаннан кейін жоспарды құру болады. Жүзеге асырылады. Курстық жұмыстың жоспарын жазуда арнайы бір реттілікті сақтаған дұрыс. Алдымен курстық жұмыс жоспарының жобасын жазып алу керек. Кейін жазу барысында өзгертуге болады. Курстық жұмыс жоспарын құру жауапты кезең болып табылады. Себебі кез келген тақырып ерекше бағыттар алып, бірнеше нұсқада жасалуы мүмкін. Бірде теориялық бағыты басым болса, екіншісінде тәжірибелік жағына көңіл бөлінуі мүмкін. Кейде тақырыптың қазіргі жағдайы, проблемалық мәселелері және тарихы баяндалып қана қойылуы мүмкін. Курстық жұмыстың бағыты қолданылған көрсеткіштер мен тақырыптың ұйымдастырылуы деңгейіне байланысты болады. Курстық жұмыстың жазылуы. Яғни курстық жұмыста кез келген ғылыми
жұмыс секілді құрылымы кіріспе, негізгі бөлім, қорытынды, пайдаланған әдебиеттер тізімі секілді бөлімдерден тұрады. Мұнда да ғылыми жұмыстарға қойылатын талаптар сақталады. Сілтемелермен жұмыс жасау кезінде, дерек көздерін жазу кезінде барлық алдыңғы дәрістерде айтылып кеткен ғылыми жұмыстарды жазу барысында қойылатын талаптарды ескеріп жазылады. Бұл енді шағын зерттеу, ғылыми зерттеу жұмысы болғандықтан көлемі 25-30 беттің көлемінде жазылады. Кіріспе бөлімде тақырыптың маңызы ашылып, зерттеу нысаны, мақсаты мен міндеттері анықталады. Яғни кіріспе 1-2 бетті қамтуы керек шамамен. Негізгі бөлім бірнеше тарауларға бөлінуі мүмкін. Жұмыстың сипатына, зерттеу мәселесіне байланысты жұмыстың мазмұны теориялық немесе эксперименттік сипатта болуы мүмкін. Яғни физика мамандығына қатысты айтатын болсақ, бұл жерде жұмыстар, жалпы зерттеу жұмыстары осы теориялық және эксперименттік сипатта болады. Соған сәйкес курстық жұмыста да осындай сипат алуы мүмкін. Теориялық жұмыста теориялық тұрғыдан есептер қарастырылып, осы есептерге талдау жасалынып, жалпы қандай да бір тақырыпқа қатысты теория баяндалады. Егер жұмыс эксперименттік сипатта болса, онда эксперименттің қойылуы баяндалуы тиіс. Жұмыста эксперимент жүргізетін құрал жабдықтарға техникалық сипаттама берілуі қажет. Қауіпсіздік ережелері, құралдардың жұмыс жасау принципі баяндалуы қажет. Мұның барлығын бір бөлім ретінде жазуға болады. Яғни жұмыстың техникалық сипаттамасын, қауіпсіздік ережелері, құралдардың жұмыс жасау принципі, эксперименттің жасалу принциптері, жолдарын бір бөлім ретінде немесе бір тарау ретінде беруге болады. Әрқарай эксперименттік жұмыста эксперименттің қойылуы, эксперимент нәтижелерін алу, өлшеулердің жүргізу, өлшеулердің бағалануы айтылуы қажет. Және де өлшеу жұмыстарынан алынған нәтижелерге теориялық есептеулермен немесе теориямен сәйкестігі бағалануы керек. Қателіктер, егер құралдар болатын болса, өлшеу құралдарының қателіктері де бағалануы керек. Яғни осы эксперименттің нәтижесі алынған түрлі график түрінде бейнеленуі мүмкін. Яғни эксперименттік жұмыс осындай бірнеше бөлімдерге бөлінуі мүмкін. Енді қорытынды курстық жұмыста кез келген жұмыс секілді қорытындымен аяқталады. Қорытынды 1-2 бет көлемінде болады. Мұнда жазылған жұмыс бойынша қысқаша ұсыныс, пікір келтіріліп, алынған қорытынды нәтижелері беріледі. Әрқарай пайдаланған әдебиет тізімі курстық жұмыс барысында пайдаланған барлық дерек көздерін қамтиды. Яғни библиографиялық тізім 20-25 бет дерек көзінен тұруы қажет. Курстық жұмысты қорғаудың мақсаты студенттің тақырыпты, таңдалған тақырыпты түсіну деңгейін анықтау, тәжірибелік тапсырмаларды орындауда теориялық білімді қолдана алуы, негізделген ұсынымдар беру және нақты пікір жасау болып табылады. Курстық жұмысты дайындауға қойылатын талаптарды төртке бөліп қарастыруға болады. Яғни бірінші жалпы талаптар дейді. Мұнда жалпы талаптарда курстық жұмыстың
даярлау сыртқы бетті толтырудан басталады. Яғни титулдық бетті айтып отыр бұл жерде. Жұмыс стандарты А4 форматында жазылады. Жұмыс таза, ұқыпты, сөздер қысқартусыз, әрбір айтылатын жаңа ой, жаңа жолдан бастап, жазылуы тез. Әріптер мен белгілер жұмыстың барлық бетінде бірдей және талапты сақтап жазылу керек. Егер формула болған жағдайда, формуланы ортасына жазады, жолдың және нөмірленетін болса, шетіне осы жолдың формула жазылған жолдың шетіне нөмір қойылады. Белгіленетін формулаға міндетті түрде нөмір берілу керек. Жұмыс форматтың бір жақ бетінде орындалады. Сол жағы 3 см, оң жағы 1 см, жоғары және төменгі жақтар 2 см болады. Курстық жұмыстың беттерін нөмірлеу. Екінші талабы. Барлық беттер нөмірленеді және ол әр беттің төменгі жағының ортасына соңына нүкте қойылмай жазылады. Титулдық бетке нөмір қойылмайды. Курстық жұмыстың мазмұнындағы жеке бетте кестелер мен сызбалар оның беттерінің жалпы санына кіреді. Курстық жұмыстың бөлімдері немесе тараулары араб санымен абзацтың соңына нүкте қойылмай жазылады. Курстық үшінші талабы курстық жұмыстың жалпы көлемі компьютерлік мәтінде 25-30 бет болу керек. Келесі суреттер, кестелер, сызбалар А4 форматында орындалады. Барлық сызбалар мен кестелерге курстық жұмыстың мазмұнында міндетті түрде сілтеме жасалу керек. Кесте өте көлемді болған жағдайда келесі бетке де көшуге болады. Яғни қосымша мәліметтердің барлығы мазмұнда көрсетіліп, беті нөмірленген бетін мазмұнда көрсетілуі тиіс. Жалпы курстық жұмыстың талап жазылу ережелері осындай талаптарды қамтиды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.